Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2006 жылы шыққан ужасы трейлер жанрындағы «Остаться в живых» фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып, лайк басып кетіңізші, бұл сіздер үшін бірнеше секундтық әс, ал біз үшін үлкен қолдау, ендеше кеттік. Өзінің досы Лумистің жерлеу рәсімінде Хатч Эбигейлмен танысады. Рәсім аяқталғасын Эмма ағасының ойын дискілерін Хатчқа тапсырады. Оны атанам жайғана лақтырып жібереді. Сондықтан да марқұм ағамның сүйікті заттарын ең жақын досына тапсырғын келді деп. Финелус және Октябр достарының қасына келген Хатч бір жаңа ойын дискісіне назарын салады. Ойын тірі қалу деп аталады. Свинг пен Эбигейлді шақырған олар ойын ойнауға отырады. Хатчтың бастығы Миллер ойынға қашықтықтан өз офисінен қосылады. Осылай ойыншылардың кейіпкерлері Геруш Крафтсбасына тап болады. Оларға қамалдың жұмбағын шешіп зұлым күшті тоқтатуға жет тірі шыға алулар үшін ойын басталып жастар сынақтардан кезекпен кезек өтуде. Қандайда бір сәтте Миллердің кейіпкері қалған ойыншылардан қалып қойып, оны графина Батори өлтіріп тастайды. Қатты кеш болып кетті деген Хатч ойынды тоқтатады, кейін жалғастырамыз деп. Қоштасып әрғайсы өз үйлеріне кетеді. Офистен шыққан Миллер терезеден найзағайдың ойнағанымен әртүрлі қорқынышты нәрселерді көруде. Өзінің кабинетінің есігін жабады, бірақ бірнеше қадам алыс кеткенде есігі өздігінен қайта ашылады. Дәл осылай бірнеше рет қайталанды. Не болып жатыр деп тексеруге кірген Миллер ойындағы графина Баторимен жүзбе-жүз кездеседі. Ол Миллерді дәл ойындағындай мойнына пышақ тығып өлтіреді. Ертесіне жұмысына келген Хатч дәлізден көптеген полицейлерді көріп, бастығының өліміне қатты таңырқаулы. Детектив Тибидо жігітке бастығы жайлы сұрақтарды қоюда. Хатч өзіне белгілі бастығының соңғы сағаттары туралы мәліметтермен бөліседі. Кешке таман достарына өзінің уайымдарын айтады, ал ойын құмар Филенус болса, маған ойын ойнауға кедергі жасамаңдар деп, бәріне кетуді сұрап, жалғыз режимді қосып ойнай бастайды. Бұл уақытта Хатч соңғы уақыттар болған оқиғаларға талдау жүргізіп, қайтыс болғандардың барлығы өлер алдында осы ойынды ойнағанын түсінеді. Олар Филенусқа қарай асығады, қуанышқа орай онымен бәрі жақсы, ойынды паузаға қойған жігіт өзінің істерімен айналысуда. Ойыншылар үйлеріне қарай тарап, әрқайсысы айналасында қорқынышты заттар орын алып жатқанын сезеді. Хатч болса Ломис пен оның қайтыс болған достары туралы ақпараттарды іздеп, олардың барлығы ойындағы кейіпкерлері секілді өлгенін түсінеді. Бұл туралы достарына айтуға асығады. Октябрь өзінің бала кезінде әжесі айтып берген Геруш қарғысы жайлы баяндауда. Графина Батори ермекке жас қыздарды өлтіре бастапты. Бұған шыдай алмаған халық оны өртеп жібергенде ол қайта ораламын деп уәде берген. Мүмкін тірі қалу ойына сол Баторидің оралған жері болар деп күдіктенуде. Филенустың келмегенін байқаған олар оған бірнеше рет қоңырау шалады, сөйтсе оның көлігі өшіп қалып қайта қосылмай жатыр екен. Оның қайда екенін білген Эбигейл дере оған қарай аттанады. Көліктен шыққан жігіт айналасына назарын салады. Аспан сұрланып, ал айнала қаралана бастады. Алыстан жылқылардың дауысын естиді, енді бұрыла бергенде графинияның ат арбасының астында қалады. Достары оны қан-қан күйі тауып алды, ал оның компьютері ойынның аяқталғанын көрсетуде. Филенустың дәл ойындағы кейіпкердей өлгенін көрген Хатч бұл туралы детективпен бөліседі. Детективтің көмекшісі мынауың есалаң ба деп оның сөздеріне күліп, көрейікші бізде деп дәл сол сәтте ойынға тіркеледі. Бұны байқап қалған Хатч дереу оны тоқтатуға асығады, бірақ жігіттің бұл қылығы белдік өкілдеріне ұнамай қалып, Тибидо жігітті сабырға шақырып оған үйіңе барып тынық дейді. Лумистің үйін қарауға келген Хатч өзінің балалық шағындағы оқиғалармен бөлісуде. Оның әкесі өте қызғаншақ болған, сондай қызғаныш ұстамасы кезінде әкесі үйлерін жағып жіберген. Өрт сөндірушілер Хатчты алып шығалды, ал анасын жоқ. Сол сәттен бері Хатч отты шек көреді. От көрген сайын жігіттің денесі тітіркене дейін. Лумистің жеке заттарын қарау барысында ол Лумиске тестілеуден өткізуге ойын берген компанияның мекенжайын тауып алады. Свинка мен Октябрьге байланысқа шыққанда полицейлердің сиренасының даусын естиді. Теледидардан әлгі Хатчтың сөзіне күліп қараған детективтің көмекшісі Кингтің өлімі жайында хабарлауда. Полицейдің оларды тергеуге алатынын түсінген достар заттарын жинап үйлерінен қашып барады. Ломестің үйінде кездесіп, Эбигейл компьютерлердің бірі ойынға қосылғанын байқап қалады. Олармен бірге бөлмеде Октябрь ғана жоқ, қыз темекі шегу үшін шығып кетіпті.
Октябр Баторидің елесін байқап қалып оның артынан барады. Қызда қандайда бір күш сүйреп, басын салбыратып әліп қояды. Қыздың айғайын естіген достары ол жерге қарай асығады. Бірақ олар Батори қыздың мойнын кесіп, Октябр қансырап жатқан кезде ғана келіп үлгереді. Ойын оларда жайдан жай жібере қоймайтынын түсінген Хач Баторидің қабірін табуды ұсынады. Ол үшін оларға Гейруш графствасына баруға жет. Ал оның мекенжайын тек ойын құрастырушылар ғана білуі мүмкін. Компьютерді қолына алып ойынды қосқан Свенг, арамыздағы біреуіміз ойынды ойнап отыруымыз қажет. Октябр мен Феленустың жағдайындағындай ойын өздігінен қосылып кетпес үшін деп ойынды қосады. Хач пен Эбигейл Лумистің үйінен тапқан мекенжай бойынша аттанады. Ал ойын ойнап отырған Свенг ойындағы кейіпкерлердің дәл достары бара жатқан үйге кіріп бара жатқан түсінеді. Ол ойын арқылы бөлмелерді тексеріп, достарына бағыт-бағдар беріп отыр. Досының кеңесімен Хач Гейруш графствасына кіретін жерге барады. Бұл уақытта құпия бөлмеге кірген Эбигейл ол жердегі заттарды қарауда. Бөлме дәл ойындағындай. Қыз қолына графинияның күнделігін ала бергенде жарық сөніп, Эбигейлді тас қараңғыда қалдырады. Қыздың айқайын естіген Хач сонда қарай жүгіреді. Ал Свенг болса ойындағы кейіпкерін сонда бағыттайды. Жолдарды тексере отырып, екеулеп жүріп олар шабуылды тойтарып, қызды құтқарып қалды. Свенг фургоннан бірнеше метр алыстап кеткен сәтте, фургонның есігі өздігінен жабылып, ойын өздігінен қайта қосылады. Өзіне санаулы ғана сәттер қалғанын түсінген Свенг үйге қарай жүгіреді. Достар да оған қарай бағыт алып келе жатыр. Атарва Свенгтің артынан түсіп алды. Фургонға жүгіріп келген Эбигейл мен Хач жігіттің кейіпкерінің мерт болғанын көреді. Өздеріне келіп алғасын Эбигейл мен Хач Гейруш графствасына кіруге дайындалуда. Жолдарында олар неше түрлі сайтандар мен елестерге жолығады. Олардан дәл ойындағындай Қызыл Розаның көмегімен құтылады. Қандайда бір сәтте екеуі есіктің екі жағында қалып қалды. Абақтыда қалып қойған қыз Хачтан бастаған ісімізді соңына дейін апар, мен өз өзімді құрбан етуге дайынмын дейді. Графинияның мәйітін тауып алған жігіт кітапта жазылғандай оған шеке қағуда. Ал елестердің мазағы мен қорлығына ұшырап жатқан Эбигейл төменге қарай салбырап тұр. Хач соңғы шегені қаққан кезде Баторидің елесі жоғалып кетеді. Ал мәйіті ақырында орнынан тұрып жігітке жақындай бастайды. Оған айнадан өз бейнесін көрсетіп, кейін бөлмені шағып жібереді. Лаулап кеткен оттан шығар есікті табылмай қалған жігіт бір бұрышқа басын салбыратып, бала кезіндегіндей оттан қорқып отыр. Қуанышқа орай жігітті Эбигейл мен Свенг құтқарып қалады. Аман қала алған олар фургондарына қарай бағыт алып бара жатыр. Ақыры дегенде олар ойыннан тірі шыға алды. Бірақ бұл сөзді басқаларға айта алмаймыз. Өйткені дәл осы сәтте дүкендегі сөрелерге атышулы жаңа тірі қалу ойының жаңа үлкен тиражы түсті. Осы жерден фильм де аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көріңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңырау шалын қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.